Автор Айсулу Иманғалиева. Санат Көшіғон. Дереккөз Қазақстан Республикасы сыртқы істер министрінің блог-платформасы. Құрметті министр, Қазақстан Республикасы азаматтығы бар баланың заңды әрі биологиялық әкесі Нидерланд азаматы. Шақырушы тараптың жеке баспанасының жоқтығын және жалдаушы болып табылатындығын ескерсек, Нидерланд азаматы қай санаттағы визаға өтініш беруі қажет? Тиісті визаны алу үшін қандай құжаттар талап етіледі? Өтінішті қайда және қашан тапсыру керек? Құрметті Айсулу, Қазақстан Республикасы үкіметінің 2012 жылға көшіп келушілердің Қазақстан Республикасына келуінің және мұнда болуының сондай-ақ олардың Қазақстан Республикасынан кетуінің қағидаларын бекіту туралы қаулысына сәйкес Нидерланд Корольдігінің азаматтары Қазақстан Республикасының мемлекеттік шекарасын өткен күннен бастап 30 күнтізбелік күн ішінде визасыз кіріп шыға алады. Сондай-ақ Қазақстан Республикасының шетелдегі мекемелерімен берілетін B8 санатындағы визаны рәсімдеуге кеңес береміз. Оның аясында Қазақстан Республикасына визаның жарамдылық мерзімі ішінде, яғни Қазақстан Республикасы аумағында 90 тәулікке дейін тұрақты тұруға рұқсат беру жөніндегі өтініш жолданады. Шетелдегі азаматтар Қазақстан Республикасы сыртқы істер министрлігінің шетелдегі мекемелері арқылы өтініштерін тапсырады. Жаңағы айтып өткендей, бір жыл бұрын немесе келу сапарының екі жұма бұрын. Ал енді ондай әртүрлі мәселелермен ондай іс сапар қолма-қол болатын кезде алдын ала беріп өтінішті ертерек беру болады. Кешірекке беріп, бірақ өтінішті ертерек жасауға болады. Жұмыс бабымен келген виза талап етушілерге, мысалы шақырушы жақ, біздің Қазақстан Республикасының шақырушы жағы бірталай құжаттар тапсырғаннан кейін, сосын еңбек министрлігінен квота бергеннен кейін одай еңбек визасы беріледі. Және де оны дайындау, жаңағы айтып өткендей, 5 күннің ішінде, мерзімнің ішінде дайындалады. Түгел құжаттар дайын болған кезде.